Атырау-Құрманғазы бағытындағы жүрдек пойыз қашан жүреді? Көптен бері Құрманғазы ауданы тұрғындарының көкейінде сайраған сауал бұл. Облыс орталығынан қашықтықта орналасқан әрі тас жолы айқыш-ұйқыш болған ауданға қатынау үшін шойын жол қажет-ақ. Өткен іргелес Исатай Құрманғазы ауданының елді-мекендерінің дені темір жол бойында. Мұнда 7 станция мен бекеттер бар. Өзекті мәселе өңір басшысының назарында. Тақырып турасында Гүлфәни Хамзи тарқатып айтсын. Соқтықпалы соқпалы тас жол. Шахар мен аудан арасы 245 шақырым. Асфальт құрылысы басталғалы қатынас тіпті қиындап кеткен. Автобус жүрмейді, такси бағасы аспандап тұр. Проблемаға облыс әкімі Махамбет Досмұхамбет ден қойды. Түйткілді мәселенің шешімі шойын жол дегенді. Еліміздің бас қаласы Нұрсұлтанда өткен брифингте де осы тақырыпқа тоқталды. Құрманғазы ауданында аудан тұрғындары үшін үлкен мәселе, үлкен маңызды сұрақ. Неге сен ол 250 шақырым үстінде қашықта орналасқан? Мана айтып кеткендей, Атырау-Астрахань жол әлі реконструкциядан өтіп жатыр, жұмыстар жүріп жатыр. Жолмен өзіміз де жүреміз. Өте қауіпті, ыңғайсыз жүру қазір. Енді пойыз мәселесін біз темір жол басшылармен, жолаушылар тасымал акционер қоғамымен бірлесіп қарадық. Олар өздері бір пойызды жүргізіп тексерді, кестесі жасақталды, қай жерге қанша адам тиетін, қанша сұраныс бар екен. Қазір жоспарда пойызды жіберіп күнделікті, пойыздың ішінде үш вагон, біреуі плацкарт, екеуі жалпы вагон. Сөйтіп ұйымдастыруға жоспарлап жатырмыз. Жақында соған қаулыға қол қойдым. Енді осы айдың 25-сінде бізде мәслихаттың сессиясы жоспарланған. Сол сессияға сол мәселені шығарып, енді депутаттар қолдайды деген күтудеміз. Сол қолдау көргеннен кейін біз ары қарай тиісті жұмыстарды жүргізіп, енді сол тендер бар, басқа да процедуралар бар, оны тездетуге жұмыстанып, сол пойыздарды жіберуге жақынарда жібереміз деген сонда жоспарымыз бар. Жоспарлы істің орындалуы үшін қазір бар мүмкіндік қарастырылуда. Бүгінде облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы тиісті жұмысқа қарқынды кіріскен. 13 шілдеде Атырау Аққыстау Құрманғазы Дина Нұрпейісова бағытындағы темір жол көлігі арқылы жолаушылар тасымалын ұйымдастыру үшін ашық конкурс жарияланған. Үстіміздегі жылдың 13 шілдесінен бастап Атырау облысы жолаушылар көлігі және автобустар басқармасы тарапынан Атырау Дина Нұрпейісова атындағы облыс темір жол көлігін ұйымдастыру бойынша конкурс өтетіндігі жөнінде хабарлама берілген болатын. Хабарламаға сәйкес 5 мекеме тарапынан құжаттар қабылданды. Бүгінгі таңда қолданыстағы заңдар аясында осы 5 мекеменің ұсынған вагондарының осы құжаттарға сәйкес еместігі жөнінде басқарма қызметкерлерімен тексеру жұмыстары ұйымдастырылып жатыр. 13 шілдеден бастап 15 жұмыс күні ішінде нақты жеңімпаз анықталып, хаттамалар жасақталатын болады. Жолаушылар пойызы шамамен тамыз айында жүре бастайды деп жоспарлап отыр. Бұл облыс әкімдігінің баспасөз қызметі берген ақпарат. Ендігі үміт келер айда. Ал әзірге дүрбелең жолда діріл қағып, дірдектемей баппен барарлық жағдай туарына сеніммен қараудан басқа амал болмай тұр. Әліптің артын бағайық. Гүлфәни Хамзи, Атырау арнасы.